Жақында Шәкен Айманов атындағы Қазақ фильм киностудиясында орналасқан Сығанақ қаласы декорациясында «Алмас қылыш» фильмінің DVD дискісінің таныстырылымы өтті. Айта кетейік, «Алмас қылыш» фильмі ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай осы жылдың 5 қаңтарында жарыққа шыққан болатын. Ол отандық прокатта 72 миллион теңгеден астам қаржы жинап, көшбасшылар қатарынан көрінді. Бүгін біз «Алмас қылыш» фильмінің DVD дискісінің тұсаукесерін өткізіп отырмыз. Бұл тұсаукесердің ұйытқысы болып отырған «Меломан» компаниясы, Рүстем Абдрашев продакшн компаниясы және «Қазақфильм» киностудиясы. Бұндай тарихи фильмдердің DVD дискілерінің шығу себебі көрерменнің қызығушылығының артқандығын байқатады. DVD форматтағы диск шығару әлемдік киноиндустрияда тексерілген тәжірибе. «Алмас қылыш» фильмі дискісінің таныстырылымына картинаның режиссері Рүстем Әбдіраш, бас продюсер Арман Әсенов және «Меломан» компаниясының ұлттық жобалар департаментінің директоры Низами Мамедов қатысты. Фильм режиссері Рүстем Әбдіраш жақында «Қазақ хандығы» сериалының 2 маусымы жарыққа шығатынын мәлімдеді. Жоспар бойынша картинаның түсірілім жұмыстары үстіміздегі жылдың 40-гінде басталмақ. Әдеби жобаның сценарийі осы жақында ғана бітті. Енді мына режиссерлық сценарий жасалып отыр. Сол кезде мына режиссерлік сценарий жасалып болғаннан кейін отырып есептейміз. Енді менің есебім бойынша біз 100 объектіге жуық жаңа сахналар бар. Ол енді сол қанша күнге созылатынын қазір мына біздің продюсерлер отырып есептейді, сол кезде белгілі болады. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің тапсырысы бойынша Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясында түсірілетін тарихи жобаның маңызы зор. Өйткені тарихтан алар тағылым өте көп. Өте маңызды. Біздің халық үшін де және бұл сериал түсіру, фильм түсіру өте идеологиялық тұрғыдан алғанда да біздің жастарымызға да жалпы орыс тілді мысалы қазақ бауырларымыз орыс тілді болып кеткен сол сияқты десе түрлі жаңағы сол жағынан өте пайдалы нәрсе, пайдалы фильм, пайдалы дүние деп ойлаймын. Фильмде бұрындық енді қалай айтсам болады, ол кездегі батырлармен өзім салыстырмаймын, ол бұрындық енді өзім кішкентаймын ғой, кейіпкерім фильмде кішкентай. Ал бірақ кітапты қарайтын болсаң, бұрындық мысалға түйемен шабады, соғысқа түйемен шабады, түйемен шауып келеді, арқанға іледі да тақымға қысып айдап алып кетеді. Нағыз батыр да, денесінің үлкендігі соншалық аяқтан, аяғының ұзындығы нардан салбырап тұрады дейді. 2 маусымдағы оқиға Жәнібек ханның қайтыс болуына дейінгі аралықты қамтиды. Жаңа маусымның сценарийі де бұрынғы авторлардікі. 1 маусымға сыймай қалған сахналар өте қызық, мен бірден айтайын. Ал келесі маусымда тағы одан бөлек жаңа кейіпкерлер шығады, жаңа ой желісі шығады, жаңа оқиғалар болады. Сонысымен 1 маусымда жетпеген жерлерін 2 маусымға қосып толықтырады деген ойдамын. «Алмас қылыш» фильмін DVD диск арқылы 3 тілде көруге болады. Қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде субтитрлары бар картина көпшілікке ұсынылуға дайын. Мәңгілік ел болсаң өз тарихыңды біл дейді ғой, сондықтан да жастар үшін, үлкендер үшін тарихты білмейтіндер солар үшін жасалған нәрсе, және де білетіндер үшін де тағы да бір көріп қуанып қалатын дүние деп ойлаймын. Осындай дисктің шыққанына орай халықтан жақсы қолдау болады деп ойлаймын. Осындай өнімді қарап барлығымыз көмектесуіне, ары қарай жаңадан сезондар түсірілуіне атсалысуымыз қажет деп ойлаймын. Тарих ата бабаларымыздың салып кеткен ізі, ал оны өшірмеу біздің міндетіміз. Айдос Ақмырза, Алмас Қалиев, Асыл Арна.